Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігінің бұйрығымен Қызылорда қалалық полиция басқармасының бастығы лауазымына Дәулет Беркінбаев тағайындалды. Беркінбаев Дәулет Сүлейменұлы 1980 жылы Жалағаш ауданында дүниеге келген. Еңбек жолын облыстық Ішкі істер департаментінде тергеуші болып бастаған. 2007-2020 жылдар аралығында Тасбөгент кенті мен Арал аудандық полиция бөлімінің, сондай-ақ Қызылорда қалалық полиция басқармасының бастығы болды. Ал 2020 жылдың шілде айынан бастап бүгінге дейін Шиелі аудандық полиция бөлімінің бастығы қызметін атқарды. Қала әкімі Дәулет Сүлейменұлының жаңа қызметіне сәттілік тілеп, қылмыстың алдын алу бағытында қарқынды жұмыс жүргізуді тапсырды. Дәулет Сүлейменұлының енді өмір жолын өздеріңіз жақсы білесіздер. Өзінің саласында үлкен жетістікке қол жеткізген азамат, өзінің тәжірибесі де білімі де жеткілікті. Сондықтан осы қаладағы криминогендік ахуалын төмендетуге өз үлесін өз деңгейінде қосады деп есептейміз. Жұмысыңызға сәттілік тілейміз, Дәулет Сүлейменұлы.